Абай Құнанбаев, «Шегіртке мен құмырсқа». Шырылдауық шегіртке ыршып жүріп ән салған, көгалды қуып, гөл аттап, қызықпен жүріп жазды алған. Жазды күнгі жапырақтың бірінде тамақ, бірінде үй. Жапырақ кетті, жаз кетті, күз болған соң кетті күй. Жылы жаз жоқ, тамақ жоқ, өкінгеннен не пайда? Суыққа тоңған, қарны ашқан, ойын қайда, ән қайда? Оныменен тұрмады, қар көрінді, қыс болды. Сауықшыл сорлы бүкшиді, тым ақ қиын іс болды. Секіру қайда сүрініп, қабағын қайғы жабады. Саламда жатып ән жиған, құмырсқаны іздеп табады.